Еліміздің жоғарғы оқу орындары әлем бойынша үздіктер қатарынан көрінді. Бүкіл дүниежүзі бойынша 17 мыңнан астам жоғарғы оқу орындарының даму жолдары мен білім сапасын зерттеп отырған QS халықаралық рейтинг агенттігі жыл сайын өз қорытындыларын шығарып отырады. Соның нәтижесі бойынша еліміздің екі білім ошағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті мен Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті әлем бойынша ең үздік 400 оқу орнының қатарынан көрініп отыр. Бұдан басқа еліміздің тағы 8 университеті ең үздік 700-дің қатарында. Халықаралық рейтинг агенттігі тек бағалау орындарды белгілеп қана қоймайды, қосымша жоғарғы көрсеткіштерге жету үшін түрлі семинар, конференциялар өткізіп, даму жолына бағыт бағдар бере алады. Қазақстандағы жоғарғы оқу орындары мемлекеттен үлкен қолдау көріп отыр. Соның арқасында олардың білім сапасының көрсеткіштері артып келеді. Мәселен, біздің агенттіктің бақылауына түскен 2009 жылы 700-діктің ішінде болса, қазір 400-діктің қатарында. Яғни, әр жыл сайын 50 орынға жылжып келеді. Бірақ жоғарылаған сайын сол деңгейді ұстап тұру да оңай емес. Тек қана рейтингпенен кім қай орында екенін шығарып беретін агентство емес. Бұл агентство көмек көрсетеді. Методикалық көмек, методологиялары бар бұлардың. Және де әр жоғарғы оқу орындарының даму стратегиясын жасап беруге көмектеседі. Біз Евразия ұлттық университетінің өзінің даму стратегиясын жасаған кезде осы агенттікке жүгінген болатынбыз. Өйткені бұл агенттік жаңағындай жоғарғы сұранысы бар жоғарғы оқу орындарға келіп, оларды зерттеп, өсу жолдарын көрсетіп береді.